Жаңа ғана Орта Азия орталық магистральды газ құбырының ашылу салтанатына куә болдық. Енді жобаның маңызды ел экономикасына берер пайдасы қандай? Оны тікелей эфирде Асланбек Шығыр айтып беруге дайын. Асланбек, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Тікелей эфирдесіз. Сізбен байланыстамыз. Қайырлы күн. Қайырлы күн, Астана. Иә, біз қазір тарихи сәттің куәсі болдық. Жаңа ғана Орта Азия орталық магистралды газ құбыры арқылы Ресей газының Өзбекстанға транзиті іске қосылды. Бұл жобаның ел экономикасының дамуына ықпалы өте зор. Елдің географиялық орналасуы газды көгілдір отынға мұқтаж елдерге тасымалдауға мүмкіндік беріп отыр. Енді Ресей Федерациясының шекарасынан Өзбекстан Республикасының шекарасына дейінгі осы тасымалдау маршрутының ұзындығы 820 шақырымға тең. Ең жоғары кезеңде газ тасымалдаудың максималды көлемі тәулігіне шамамен 18 миллион текше метрге дейін жетеді деп отыр. Қазір енді осы жоба туралы толығырақ энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиевтан бірге білейік. Алмас Адам Майданұлы қазір енді тікелей байланыста тұр. Иә, жалпы елдің транзиттік әлеуетін пайдалану бұл қосымша табыс, транзиттен түскен қаражат бұл Қазақстанның газ инфрақұрылымын дамытуға жұмсалуы мүмкін. Енді атап айтқанда газ саласының техникалық материалдық жағдайын жақсартуға, өндірістік қызметкерлерін табысын арттыруға, сондай ақ жаңа газ жобаларына жұмсалуы жоспарланып отыр. Енді Алмас Адам Майданұлынан сұрап білейік толығырақ осы жоба туралы. Алмас Адам Майданұлы, құттықтаймыз бүгінгі тарихи сәтпен. Жалпы енді осы жобаның маңызы туралы айтып өтсеңіз. Но сегодня по команде главы государства Казахгаз начал прием российского газа в газотранспортную систему для транзита в республику Узбекистан. Данные поставки позволят обеспечить энергобезопасность данного региона, стабильную работу энергокомплекса, позволят дополнительно развить индустрийные проекты, связанные с потреблением газа, существенно будут влиять на стабильность энерготеплоснабжения при прохождении осенне-зимнего максимума нагрузок. Мы поздравляем наших коллег из компании «Казахгаз», а также наших коллег из Узбекистана, компанию «Газпром» с осуществлением этого масштабного проекта. Для его реализации была проведена огромная работа, связанная с ремонтом магистральных линий, трубопроводов, компрессорных станций, была построена новая измерительная станция, что в комплексе позволило осуществить данные поставки. Жақсы, рахмет, құтты болсын тағы да. Енді жаңа да Алмас Адам Майданұлы айтып өтті. Бұл енді еліміз үшін үлкен пайдалы жоба. Ресей газының Орта Азия орталық газ құбыры арқылы Өзбекстан Республикасына транзиті енді Қазақстан экономикасына тиімді. Мәселен, Кеңес одағы кезінде салынған газ құбырлары қайта жаңартылды, инвестиция тартылды. Бұл енді өз кезегінде жаңа жұмыс орындарының құрылуына ықпал етеді. Мендегі ақпар осы. Студия, сөз өздеріңізде. Қадірлі көрермен, бізбен жаңа ғана әріптесім Асланбек Шығыр Атырау облысынан шықты. Орта Азия орталық магистральды газ құбыры жайлы ақпарат берген болатын. Біз осымен қоштасамыз. Рахмет, Аслан.